Пиндуодуодан качествосы жақсы әрі арзан товар алу үшін Google переводчикке кіреміз. Мысалы, «женский футболка» деп жазамыз да, осы сөзімізді копировать етіп аламыз да, Пиндуодуоға кіреміз. Жаңағы копировать етіп алған сөзімізді поискке қоямыз. Осылай қытайша жазған кезде ғана шығады қазір керекті батырмамыз. Мінекей, кілең женский футболкалар шықты. Үстінде, көріп тұрсаңыз, осындай батырма шығады. Бұл дегеніміз 10 миллиард субсидия. Соның үстінен басып кірсеңіз, качествосы күшті әрі арзан товардың дүкендері шығады. Көріп тұрсаңыздар, мына дүкендердің барлығында осындай белгі бар. Бұл белгі 10 миллиард субсидия, яғни Пиндуодуо платформасы бұл дүкендерге спонсор. Қарасаңыз, барлық дүкендерде осындай да белгі бар екен. Бұл бренд дегенді білдіреді. Қытайда ішкі бренд дүкендері өте көп. Мына үстіндегі қызыл белгі тұрса, қорықпай заказ бере берсеңіз болады деген сөз, себебі бұл белгіні алу оңай емес. Пиндуодуо платформасының қатаң шарттары болады. Сол шарттарды орындаған дүкендерге ғана береді бұл белгіні. Осындай брендовый, обороты көп дүкендерге ғана береді бұл белгіні. Өзіңіз білесіз, негізі брендовый дүкендердің товарлары қымбат болады. Пиндуодуо платформасы осылай брендовый дүкендерге спонсор болып отырады, адамдар качественный әрі арзан товар алсын деп. Мысалы, мына дүкеннің футболкасы 27 юань деп тұр. Негізі бұл брендовый дүкеннің футболкасының бағасы сәл қымбаттау, мысалы, 60 юань дейік. Сонда үстіндегі 33 юаньды Пиндуодуо платформасы осы дүкенге өзі төлеп отырады. Сонда осы жерде ешкім ұтылмайды, керісінше, сатып алушы ұтады, себебі качественный брендовый товарды арзан бағаға алады. Қазір тағы басқа футболканы қарайық. Мысалы, мына дүкенге кірейік. Бұл футболканың әртүрлі түстері бар. Мұндай белгі тұрса, 100% бренд дегенді білдіреді. Ал осындай белгі тұрса, качествосына гарантия береміз дегенді білдіреді. Мына отзывыға кіреміз. Алған адамдардың қалдырып кеткен живой фотолары бар. Качествосы осы живой фотодан көрініп тұрады. Жақсы отзывтар қалдырған екен. Осындай белгісі бар дүкеннен зат алсаңыз, сонда сіз қымбат, сапалы бренд өнімді арзан бағада аласыз деген сөз. Сол үшін осындай белгісі бар дүкендерден товар алсаңыз, товарыңыз сапалы болып келеді.